сәлем достарики, қалдарыңыз қалай? Сіздермен Динара Ибраева и бүгінгі Қазақ ТВ 92 каналында. Мен әрине ендігі распаковкамызға, яғни Темудан сатып алған заттарымға арнайын деп тұрмын. Әрине көптен бері менің подписчигім болып келе жатқан болсаңыз, бұл заттарды мен уже ашып, киіп, жалпы өзімнің шынайы тәжірибем туралы, яғни осы заттардың сапасы туралы да айтып өтетін видеороликке осындай күндерімді бағыштайтын боламыз. Сондықтан видеоролигіміз онда бастадық. Енді осындай бір қайшымен бір шет кесіп, жалпы ішіндегі заттарды қарастырып көретін болсақ, бұл жерде әрине бірінші болып көрінетін нәрсе бұл аяқ киім. Яғни осы шетелге баратын жылы өзіме жаңа аяқ киім сатып алатын боламын, осындай кроссовки. Себебі өте көп жүретін адаммын, пешкаря. И бұл жылы осындай аппақ кроссовкиге ақшамды қидым деп. Жалпы летний сияқты. Осындай. 41 размер. Китайский 41 размер, но европейский 39 болып келеді. Шын айтқанда, дәл осы кроссовкені мен әлі киіп көрмедім. Бірақ бұлай әшейін аяғым сиді, 100% сиді. Даже былайшама бошысы қап кетіп жатыр. И как бы жүріп жатқанда, вроде бы ыңғайлы. Астына обязательно дополнительно бір постилкама бірдеңе қою керек, себебі бұл тез арада андай қылатын сияқты. Оседать ететін демекші. Жалпы бағасы осындай, арзанға алдым деп ойлаймын. И жалпы покупка довольно деп. Маған ұнады. По стилю, по форме, дизайны демекші ба. Ешқандай кемшіліктер жоқ пока что. Ендігі аяқ киім. Уже айтып қойдым деп па. Ендігі аяқ киім болатын болса, босоножки. Бұны енді жұмыста кием деп алам. Осындай бір зиповый упаковкада келген пакетикте. Осындай коричневый. Бұны уже киіп тастадым, бір 2 аптада киіп тастадым. Бұл маған өте ұнады. Себебі бұның астындағы табаны сырғанамайтын, как бы аяғыңыз удобно, андай қылмайтын, өқа-бөқа қашып кетпейтін. Приятный материалдан істелген екен. Уже аяқтарымнан отпечаткілерді андай қойған, түсіп қойған деп па. До такой степени көп жүрген соншыма. Формасы. Бұл да 41 размер. Европейский 39 размер болды. Сондықтан келген размерге қарап, шошудың ешқандай қажеті жоқ. Бұл просто китайский размер. Қытайлықтан размерлердің барлығы кішкентай қойды өзі. Мынандай барандайлары бар екен. Оны туылуға болады, кішірейтіп, үлкейтіп. Мынау біреу әшейін липучка сойдет. Аяғым ісіп кетсе де, нормальный вариантта жүрсе де, мынаны былай жабыстыруға болады. Жалпы дизайны 100% маған ұнады. Каблугы сәл ұзын болып кетеді деп қорыққан едім. Но на самом деле жүріп жатқанда өте ыңғайлы, өте жақсы жүрер екен. Мынандай бір как бы ручная подделка сияқты қылып тігілген андайсында варианты да маған өте ұнады. Как будто бы люди действительно старались над этой обувью деп па. Коричневый. Аяғымда әдемі көрінеді. И осындай бағаға алған болған. Өте ыңғайлы, өте әдемі, өте өзінің ақшасына даже не то чтобы жараса, сай емес, даже одан да үздік келеді деп ойлаймын. Ары қарай. Упаковкамызде мынандай бір нәрсені ашады. Бұл бірінші бүйтіп ашқанда точно телефон андай шығарды ойлаған едім. Очки, потому что очки заказать еткен болса да, бұл очки емес, осындай бір штатив болып келді. Яғни осы Ташкентке барудан бұрын осындай штативті заказать етіп, жалпы былай өзімді түсіріп, анау ойлағам. Себебі ескі штативім уже қисайып кеткен. Мынау как бы анандай қатты штатив екен. Бұны былай ашуға да болар екен, ұзын болады, без проблем. Былайынан регулировка жасап, мына жағынан ашып, и по вертикаль, и по диагонали түсіруге болады. Мына жаққа телефоныңызды жайғастырып, без проблем. Эфир істейтін болсаңыз өстіп қойып қойыңызға болады. Анадай қылатын болсаңыз,
ютубовский форматта видеоролик түсіретін болсаңыз былайынан горизонтально қойып мына жақта регулировкасын туырлап, жалпы мен телефон ауырлау, бірақ ауырлау болса да осыны көтеріп тұр. Азғандай кемшілігі маған ұнамаған темасы мынандай бір ішінде андайсы бар, бұрайтын нәрсесі. Мынаны шлей көп бүйтіп бұрап анау-мынау ойнататын болсаңыз, қолыңызда все-таки бір тиым ма, бір қандайдыр болсын бүйтіп бұрап, как бы қайтан қатайтып қоятын бір андай қалтаңызда болған дұрыс. Себебі мынау шлей көп пайдаланып бүйтіп айналдыра берсеңіз, мынау босап қалар екен. Сондықтан телефоныңыз бір положениеде жақсы қатты тұрмаса екен. Осы Ташкентте жүргенде мен и по диагонали, и по вертикали, и по горизонтали бүйтіп өлтіріп андай істеткен ғой. И уже бір сағат 4-терде, 5-терде үйге қайтатын кезде мына жері уже әжептәуір босап кеткен ғой. Так, мына ашылар екен. И мына жақта, конечно же, андай пульті. Bluetooth-бен қосасыз телефоныңызға и как бы анандай дистанционно өзіңізді видеоролик түсіруіңізге болады, дистанционно өзіңізді суреттерге түсіруге болады. Мына жағы ашылады, как обычно, любой штативтегідей. Ашылады, спокойно бүйтіп қойып қоюға болады. И мынаның астында мынандай аяқшасы бар екен. Жүдә былай қойған жеріңізге бүйтіп тұрып андай қылмаса, мынаны алып тастап, нагаляк, сол бүйтіп жайғастырып, спокойно түсіруге болады екен. Нормально болады. Алған ақшасына жарасады деп ойлаймын. Мүмкін ендігіде бұдан да қымбатырағын сатып алып, оны да сынап көретін шығар, но на пока что болады нормально. Былайша әсин эфирде отырғанға, тез бір қандайдар не дейді, тиктокқа видеороликтер түсіргенге самая оно тема маған ұнады. Бұл жолда алған заттарым өте аз и жалпы осы жазға алған ең соңғы заттарым деп ойлаймын. Себебі ары қарай уже ақша жинау керек, қыдыру анау-мынауға. Сондықтан ендігі видеоролик темаға бағышталған тек қана көздің бір соңында болады. Предупредила. Ары қарай ендігі темамыз ресницы. Себебі көрген шығарсыздар, мен бұрынғы алған ресницелерім өте қандайдыр бір драматический, қандайдыр бір кукольный, қандайдыр бір шлей үлкен болғандығы себебі мен арнайы осындай бір максималды естественный ресницаларды осындай бір влог жасағанда, блог істегенде тағып максимально натуральный қылып андай қыламын деп ойладым. Бірақ на самом деле соның өзі маған өте үлкен болып көрінді ше. Қазіргі мына көзімдегі ресница мен бұны Алиэкспресстен алғам. Бұдан бір 2 жыл бұрын ма сондай. Мынау Темудан алып атқан ресницалердің барлығы почему-то осындай үлкен, ұзын, как бы неестественно сияқты болып келіп атқан сияқты ше. Білмеймін, маған өте ұзын болып көрінді. Плюс мынаны кеспей ақ, былай андай қылуға болар екен. Бірақ мен сонда да мына алты жағы бар емес пе? Кішкентай ресницалары бар. Соны кесіп тастап, основном мына артындағыларын қалдырып, сөйтіп андай киіп жүрмін. Прям мен қалаған нәрсе деп айта алмаймын, но бұған да үйренуге болады. Өзімнің мынау ресницаларыма қарағанда ұзынырақ, көзге сразу көрінетін. И бұның тек қана біреуін ғана уже пайдаланды. Ташкентке барғанда андай қып келді. Болады жалпы, я ақшасына жараса. Но я ожидала чего-то более естественного, более поменьше, что ли. Ендігі шын айтқанда мынаны көргенде таң қалғам, мынау коробочкада не келуі мүмкін да. Ал бүйтіп ашып қарасам, ол дейтін очки екен, я. Опять же, мен ташкентский влогымды көрген болсаңыз, бұл очкины сіз уже көргенсіз, мынандай очки. Маған керемет ұнады. И анандайсы, мынандай екен, гравировкасы. Главное, мына форманы маған ұнаған темасы, бұл менің бетіме идеально дұрыс келер екен. Мен өзім бетімді сәл үлкенірек бет деп ойлаймын. И осындай бір очкилерді алмайтын себебі, всегда осындай очкилер қандай кішкентай болғандайлар ғой, базарда или там торговый центрлерде. А мына очки прям кимесем де, андай қылып попробовать етпесем де, прям оно болып келгенне вообще таң қалдым. Единственный минус, мына бір гравировкасы өте дешевый,
o'ta bir qandaydir действительно aqshasidan jarasa bo'lib keldi. A tak bir stiklosida hech qanday andaylar bo'lmadi, tsarapina bo'lmadi. Bir chorniy andaylarida hech qanday bir brak немесе qandaydir bir kemchilik men bayqamadim. Текна кемшилigi o'sa. Gravировка какая-то дешевая deb. Но сойдет. Главное aqshasini jarasa и главное bitib общий kiyganda прям adema o'zimga jarasqanda tang'aldim deb. Arg'aray, по-моему, bu endigi yo'q, axirgi biz. Pomada deytin o'zine jarasa andayda keldi, upakovkada keldi. Buna bir baklajanный цвет. Баклажан bo'lib ko'rinmayotgan shart sizlarga bir qanday розовый сияқты. Но на самом деле это баклажан. Odan burungi algan именно o'sha kompaniyalik pomadalarning barligi bitib jaqqanda sha dami bir anaday как бы shokoladный. Bunada hech qanday dam yo'q qo'y, top-toza. Баклажан. Сондықтан бұл маған как бы максимально свежий, максимально бір қандайдар, білмеймін енді, срок өтпеген сияқты әдемі болып ұнады. Жалпы осы Dunuf компанияның андайлары, как бы и карандаштары, и помадалары өте арзан, тиімді бағада. Плюс как бы жақсы сапасымен маған тек қана қуанышта келді деп айтайын ба. Ендігі осымен бітті ау деймін, потому что шынымен уже ештеңе қалмады. Ең ақырғы упаковкам осындай бір шапка емес, не дейді? Кепкалардың неше түрлісі бар екен Темуда. Но енді черный ғой. Мен негізі черный цветтерді керемет жақсы көремін деп. А у жерде как бы и коричневый, и серый, и неше түрлі гравировкасы бар, жоқ варианттанда келген. Бар еді, келген біз. Бірақ негедір маған әсересе осы андай ұнады. Кепка. Былай киіп андайлай бересің. Бұл да маған максимально жарасты деп ойлаймын. Потому что мынандайсы и козырегі да әжептәуір ұзын екен. Былай өзің қарағанда шошып кетесің екен, айналып барлығы. Но именно мен бетімге, именно осындай бір положенияға керемет жарасымды, былай андай қылуға болады. Мынау бас жағы ұзын, гравировкасы приятный. Жалпы алдынан киюге болады, артына айналдырып киюге болады. В стиле тракториста. Жалпы маған ұнады. Осын тәтіршкенге киіп бардым. Бұндай вариантта емес, конечно. Матасы жұқа екен. Осындай ыстық жазға спокойно киюге болады. Ішінде мынандай бір белый бірдеңесі бар екен. Бірінші көргенде маған как бы мужской стильдегі кепка сияқты болып көрінді. Бірақ ешқайқы жазбаған, конечно, мужские кепки, мынау деп. Даже характеристикасында да ешқандай ондай сөз жоқ, мужской деген. Бірақ просто маған сөйтіп сезілді деп па. Сондықтан бұнда бір күн оттыды кидім, жұмысқа ыстық күндерде де киіп барам, бетім күйіп кетпесін деп. Қатардан кейін уже итактан күйіп болды демекші. Жалпы маған шынымен ұнады. Жұқа, күн өтпейді, ыстық емес, визуально әдемі, спокойно жусан да, бір андай қылсан да, бәрін нәрсеге шыдайтын сияқты, сондықтан сапасы мені қуандырды и маған ұнады демекші ма. И әрине видеоролик соңында осындай распаковка сіздерге ұнаған жағдайда лайк, комментарий, подписка жасауды ұмытпаңыз. Сонда Қазақ ТВ 92 каналында одан да көбірек видеороликтер келіп шыға береді. Дәл қазір болмаса, пока-пока, ариведерчи.